Kaatım. Sınkar dayın, kanatlarım kaatım. Oy konurdan ışıp çıkan kıramın. Kütöp jürgen özüm sınsağatım. Әскери фуражка мен иығында погоны бар форма кию көп жігіттің арманы. Алайда оған бәрінің қолы жете бермей. Арстан мамандандырылған лицейінің күрең қызыл түсті формасын кию тек үздіктердің қолынан келеді. Арстан 11 жыл ішінде нағыз брендке айналып, үлгі боларлық әрі серпінді жоба атанды. Мұнда оқу үшін жыл сайын Қазақстанның әр түкпірінен мыңдаған бозбала бақтарын сынайды. Мен Атырау қаласынан келдім. Теледидардан курсанттың Арстан лицей туралы айтып жатқанын көріп қалдым. Кейін сайтқа кіріп ақпаратты оқыдым. Содан соң ата-анама ұсыныс жасадым. Өз күшіммен ешқандай таныссыз оқуға түсесің бе деп басында қарсылық білдіргендей болды. Мен түсемін дедім. Кейіннен ата-анам маған билет алып берді. Мен Алматы облысының Талғар ауданындағы Бекболат ауылынан келдім. Менің әскери қызметші болғым келеді. Мен Жамбыл облысы Қордай ауданындағы Гвардейский кентінде туып өстім. 2019 жылы Бауыржан Момышұлы атындағы әскери лагерде болдым. Сол жерде бізді Алматыға экскурсияға алып келді. Бұл жерден әсем табиғатынан керемет әсер алдым. Осы жердің біліміне қызықтым. Ұстаздары мықты. Осында оқуға түсу үшін жақсылап дайындала бастадым. Арыстанның оқушысы болу үшін баланың оқу үлгерімі үздік, денсаулығы мықты болу керек. Бұл жерде талап жоғары. Өтініш қажетті құжаттар пакеті мен медициналық анықтамалар қабылдау комиссиясына жіберіледі. Іріктеу екі кезеңнен тұрады. Біріншісі еліміздің аймақтарында өтеді. Оған қабылдау комиссиясы өзі барады. Айта кетейік, бірде бір мектепте мұндай тәжірибе жоқ. Екінші кезең мектептің өзінде өтеді. Емтихан тапсырумен қатар міндетті түрде психологиялық және IQ тестілеу жүргізіледі. Орта мектебінің білімі өте сапалы және өте жоғары деңгейде. Екіншісі, ол біздің лицейстер бітіргеннен кейін әскери жоғары оқу орынға түскен уақытта олар басқалармен егер салыстырсақ, бағасы бірдей болса, бізге артықшылық, біздің лицейстікке артықшылық бар. Ең басты емес, но бірақ ең маңызды ол фонд бізге, лицейстерге осындай керемет жағдай жасаған. Біз Орал қаласына барғанбыз, отымыз. Ол жерден 5 этапта тапсырып, математика, физика, ағылшын тілі, орыс тілі, қазақ тілін тапсырып, тамыз айының басында осы жерге келетін боламыз. Ол жерде медициналық тапсырыстардың бәрін орындап, математика мен физика бақылау жұмыстарын тапсырып, IQ тест жазып, психикалық тесттерді толтырып, эссе жазып, генерал-майор Тауланов-пен жиналыс өткізген болатынбыз. Оқуға түсу тек жүзден жүйріктің қолынан келеді. Конкурсқа беделді жоғары оқу орындағыдай бір орынға 10-12 адам таласқа түседі. Емтиханнан бөлік қосымша психологиялық және IQ тестілеуден өтеді. Оқу мерзімі 9 сыныптан 11 сыныпқа дейін, яғни 3 жыл. Оқушылар тегін жатып оқиды. Лицейге қабылдау кезінде аз қамтылған және көп балалы отбасының балаларына басымдық беріледі. Біз білеміз, елде көптеген адамдар бар, балаларын оқыта алмайтын. Неге десеңіз, әкесі жоқ, шиесі жоқ. Ялмаса семьяда 5 бала, 6 бала, 8 бала. Соларға көмектесек деп, біріншіден осы біздің бағдарлама сол адамдарға арналған. Біздер өзіміз елді аралап, апрель айында шығамыз. Содан жер-жерді барып, түкпір-түкпірден Қазақстанның осы балаларды іріктеп-іріктеп аламыз. Сонда, шынында да сондай қиын жағдайы бар семьялардан өскен балаларды қабылдауға тырысамыз. Ең басты міндет балаларға тек сапалы білім және өмірге жолдама алуға мүмкіндік беру ғана емес.
өз елінің нағыз патриоттарын, қорғаушыларын тәрбиелеп шығару. Меня зовут Петренко Виталий Викторович. Я сирота. Есімім Петренко Виталий Викторович. Жетім қалып, Сос балалар ауылында тәрбиелендім. Бірде біздің ауыл осы мектепке экскурсия жасады. Спорт кешені әсіресе стадион ұнады. Мен ол кезде футболға қатысып жүрген едім. Бұл жер қызығушылығымды оятты. Өзіме мақсат қойып, осы оқуға түсуге жан-жақты дайындала бастадым. Ең бірінші математика мен физикадан емтихан тапсырдық. Содан соң дене шынықтырудан емтихан болды. Оны үздік бағаға тапсырдым. Бірнеше күннен соң бізге оқуға кімнің түсіп, кімнің түспегені туралы хабарланды. Алғашқыда сенген жоқпын, қатты қуандым. Білім беру кешені табиғаты көз тартарлық. Іле Алатауының бөктерінде орналасқан. Мұнда арыстандықтардың жататын орны да, білім алуы да қайырымдылық арқылы тегін ұсынылады. Лицей Нұрсұлтан Назарбаев білім беру қорының бастамасымен құрылған және оны толығымен қаржыландырады. Әскери бағыттағы лицей құру идеясын Қазақстан Республикасының білім министрлігі де, қорғаныс министрлігі де қолдады. Действительно, гордость за наше образование. Шынында да балаларға осындай деңгейде білім мен тәрбие беріп жатқанымызды мақтан тұтамыз. Еліміздің дамуы мен шекарамыздың тыныштығын қамтамасыз ететін ұрпақ өсіп келе жатқанына үмітіміз зор. Генерал Тауланов өте атақты, өте құрметті генерал. Пенсияда болғанда осындай үлкен-үлкен маңызды жұмыс атқарған, осы лицейді басынан құрылды. Осындай оқу жүйесін енгізілді. Осында ол өз-өзінді көрсетті. Қатты көрсетті. Жарқырап көрінеді ол. Оның талант бар ғой енді педагогикалық жағынан. Сол үшін мен оған қарап көп нәрсеге үйренемін. Лицейге кейбіреуі өзінің жарқын болашағы үшін келеді. Кейбіреуін биік мұраттар жетелейді. Ал кейбірінің осында келуіне отбасылық дәстүр себеп болған. У меня в семье династия военных. Біздің отбасы әскерилер әулеті. Әкем әскери қызметші, зейнеткер, запастағы полковник. Анамда әскери қызметші, шекара қызметінде еңбек еткен. Ал үш ағам осы лицейдің түлектері. Кстати, у нас закончили три брата. Родители не заставляли. Ата анам да ағаларым да осында оқуға түсіп мәжбүрлеген жоқ. Лицейді көріп өзім қатты қызықтым. Алғаш рет лицейге 4 жасымда келгенмін. Лицейге алғаш келгенде оның қаншалықты үлкен екенін көріп таң қалдым. Есімде оқуға түсу оңай болған жоқ. Они 3 дня вот даже вот приезжает на каникулы. Үлкен ұлым бірінші рет каникулға келгенде 3 күн өтпей жатып, мама, мен арыстанды сағынып кеттім дегенді естігенде, мұның қалай, келгеніңе 3 күн болды ғой деп күлгенім бар. Осының өзі лицейдің балаларға қаншалықты жайлы екенін, оларға барлық жағдай жасалғанын білдіреді. Профессорский преподавательский состав. Очень высокие интеллектуальные люди. Профессор, оқытушылар құрамы қандай десеңіздерші, нағыз кәсіпқой мамандар. Жоғары білімді қазіргі заманның талабына сай деңгейде өз пәнінен білім беруге қажетті біліктілікті меңгерген мамандар. Үш жылдық оқу мерзімі ішінде командирлер мен педагогтар құрамы арыстандықтар үшін туған отбасындай болады. Ал курстастар бір-біріне бауыр ретінде қарайтыны сөзсіз. Арыстан мамандандырған лицейінде дос, бауыр деген ол бізде бір ұғым болып есептеледі. Себебі жаңадан адам келсе де біз оны осы лицейде қалыптасып кетуіне, өзіндік тұлға болуына аға ретінде көмегімізді беріп жатамыз. Және де сол тоғызыншы сыныптар тарапынан да бізге деген сыйластықты біз байқап жатамыз. Арыстандықтар, они отличаются в первым делом душой. Арыстандықтар біріншіден ерекше жандар. Олардың әрқайсысы өте мейірімді. Елдің қай түкпірі болмасын, арыстандық бауырыңды тауып алуға болады. Өтініш жасасаң, қолынан келген көмегін аямайды. Мен оған сенімдімін. Лицейде жоғары білікті оқытушылар мен тәрбиешілер жұмыс істейді. Олардың арасында педагогика ғылымдары мен PhD докторлары, ғылым кандидаттары, педагог шеберлері мен педагог зерттеушілер, халықаралық олимпиада мен республикалық конкурстардың қатысушылары, сондай-ақ командирлер, 27 запастағы офицер бар. Олардың барлығы өз білімін, әскери әрі өмірлік тәжірибесін қолдана отырып, оқушыларына көмектесуге әзір жандар.
Лицейге түскен бетте балалар оқудың қаншалықты қиын екенін, ең бастысы, әрі қарай өмірлеріне түбегейлі әсер ететін жауапкершіліктің жүктелгенін толық түсіне қоймай. Тарихқа көз жүгіртсек, кадет корпусының қабырғасынан отанымыздың қорғаушысы, ел мен жердің тірегіне айналған зиялы қауым, қаншама айбында офицер оқып шыққан. Мұндай элиталық оқу орындарында білім алу қашанда абыройлы әрі қиын болған. Бас! Бір! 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 Арыстан лицейінің негізін қалаушылары мен қамқоршылары дәл осы идеяны ұстанған еді. Ол Қазақстанның тұтастығы мен ұлт қауіпсіздігін қорғайтын келешек офицерлерді даярлау. Әскери қызметші өз еліне әрқашан қызмет етіп, өз елі үшін әрқашан қорғанысқа тұратын адам. Және де әскери адам әрқашан таз мінезді, сабырлы, мейірімді, әр адамға көмек беретін адам. Және де менің ойымша офицер ең бастысы адамгершілігі болу керек. Ол қасиет, ол отанына адал және жақсы қызмет ету керек. Ешкімді алдамай, ешкімді сатпай, өзінің бойындағы жақсы қасиеттермен жақсы жұмыс жасау керек. Патриотизм үшін жұмысы 60% табылады. Сол үшін әр уақытта біз осы патриотизммен айналысамыз. Неге десеңіз, біз шақырамыз біздің ветерандарды, біз ең күшті, ең атақты командирлерді шақырамыз, кездесуін өткіземіз олармен. Жалпы біздің өмір патриотизмге арналған. Батырларды олар оқиды, әртүрлі конференция өткіземіз. Командир деген біріншіден білікті адам болуға тиісті. 21-ші ғасырда, 20-ші ғасырда да, 19-ші ғасырда да әскер қатарында істеген адамдар өте білікті болған. Ол білімі болмаса жұмыс істей алмайды. Отан қорғау, әскери маман болу оңайға түспейді. Арыстан лицейіне АқШ, Ұлыбритания, Германия, Түркия және Ресейдің үздік әскери мекемелерінің әлемдік тәжірибесі және Қазақстан армиясының даңқты дәстүрлері негіз боп қаланды. Материалдық техникалық базасында да, оқыту жүйесінде де жалпы қай жағынан алсаң да, халықаралық стандарттар сақталған. Біздің лицей қазірде белгілі болды. Ол әрине біздің мына мұғалімдердің күші. Олар уақытында Суворовск училище бітірген жігіттер көбісі. 30 жыл, 35 жыл әскер қатарында жұмыс істегендер сол өздерінің білімін беріп, балаларды нақты тәрбиелеп, болашақта жақсы офицер болады деген ойымыз бар. Арыстанның қарапайым мектептен ерекшелігі көп. Әдеттегідей қатарлас бірнеше сыныпты мұнда рота деп атайды. Екі сынып бұл взвод. Взвод 40 адамнан, ал рота 2 взводтан тұрады. Лицейде барлығы 240 оқушы оқиды. Оқыту мерзімі семестрге бөлінеді. Оқу демалысы жылына 2 рет, ал тәртіп темірдей. Равняйся. Бірре. И я попрошу руками движение красиво, четко делайте. И подбородки приподнимите. Оскар. Тәртіп мүлтіксіз орындалады. Оқуда нақты ғылымдарға, математика мен физикаға ерекше басымдық берілген. Алғашында олардың оқу үлгерімі бірдей болмайды. Біз соны жылдың басында 42 айында айқындап аламыз. Содан кейін әрбір мұғалім өзінің тобындағы оқу сапасы сәл пәл төмен оқушымен ерекше жұмыс істейді. Түстен кейін өзіндік даярлық пәні кезінде және коррекциялық сағаттар болады. Арнайы түрде үлгерімі нашар оқушылармен жұмыс істейміз. Жыл сайын балалар әртүрлі деңгейдегі пәндік олимпиадалар мен ғылыми жобалар сайыстарына қатысып, жүлделі орындарды жеңіп алады. Білікті, сауатты педагог пен білімге құштар лицей оқушысының арасындағы үйлесімділік осындай нәтижелерге жеткізіп отыр. Бұл арыстанға тән қасиет. Арыстандықтар жалпы білім беретін пәндерге қоса әскери пәндерді, яғни тереңдетілген бастапқа әскери дайындық, әскери лексикасы бар ағылшын тілі, авто дайындық сынды пәндерді оқиды. Алғашқы әскери дайындықта біз көптеген зат үйренеміз. Қалай автомат жинауды, қалай автоматпен атуды, және де алғашқы әскери дайындық бұл лицейде өте қатты қаралады. Алғашқы әскери дайындық сабағы маңызды деген сабақтардың біріне кіреді. Әскери өмірде бәрі нормативті болу керек. Мен бүгін алғашқы әскери сабақ дайындығында
автоматта шашып жинадым. Менің нормативтерім шашу бойынша 15-те 9 секунд, ал жинау бойынша 19-да 6 секунд. Сондай-ақ, көшбасшылық қасиеттерді дамыту бойынша бағдарламасы. Онымен қоса, робототехника, заманауи қару-жарақ пен әскери техниканың үлгілерін зерттеу сабақтары бар. Практикалық тапсырмалар Қазақстан Республикасы Құрлық әскерлері әскери институтының оқыту орталығы базасында орындалады. Лицей оқушыларының әр минуты жоспарланған, түске дейін сабақ, түстен кейін өзін-өзі дамыту. Өйткені шығармашылық ойлау қабілеті бар тұлғаны жан-жақты дамыту лицейдің басты міндеттерінің бірі болғандықтан, мұнда 13 қосымша білім беру бағдарламасы, 27 шығармашылық үйірме, әуесқой бірлестіктер мен қызығушылық клубтары жұмыс істейді. Менің ойымша, офицер дегеніміз, оның бойында мынандай қасиеттер болу керек. Ол ең бірінші, ол адалдық, ол отан ешқашан сатпау керек. Әр дайым отанына қызмет ету керек. Екіншісі ол тапқырлық. Офицер адамның әр түрлі қиын кездері болады. Тез сол қиын кездерден шығу керек болады. Сол кезде егер офицер адам тапқыр болса, ол сол мәселелерден тез және жақсы шыға алады. Мы отдавали своих детей, которые там. Біздің балаларымыз осы мектепке келгенде билеу, өлеңді мәнерлеп оқу, музыкалық аспапта ойнау сияқты дағдыларды меңгермеген болатын. Қазір көріп отырғанымыздай сөз өнерін меңгерген, ән айтуды, би билеуді үйренген. Қандай тамаша! Арыстан нағыз ерді, джентльмендерді тәрбиелеп жатыр. Мұнда біз балаларға симфония, хор және орган музыкасын тыңдауды үйретуге тырысамыз. Балаларды филармонияға, опера театрына, әртүрлі халық оркестрлерінің, халық ансамбльдердің концерттеріне үнемі апарып отырамыз. Балаларды біз осылайша өнерге баулып жатырмыз. Второй кусок попробуем сделать. Чуть-чуть назад. Второй. Шагай. Раз, два. Бам, бам, вниз. Танцевальный кружок всегда-всегда. Би үйірмесіне өте жақсы қолдау көрсетіледі. Айтсақ болды, қажет деген костюмдерді де жылдам тігіледі. Балалар билесе болды. Кез келген идеяға қолдау бар. Арасында жан жаққа сапарға шығамыз. Өздеріңізде білесіздер, балалардың қалаға не басқа жерге шығып, өнер көрсетуі ауадай қажет. Лицейге білім беру саласының өкілдері, бизнесмендер, спортшылар, олимпиада қатысушылары, мәдениет және өнер қайраткерлері, әлемдік әскери элита өкілдері жиі қонаққа келеді. Мұндай кездесулер ерекше есте қалады. Болашақ офицерлерді ынталандырып, олардың ой өрісін кеңейтеді. Мұның барлығы көшбасшылық қасиеттерді дамытуға, өз-өзіне деген сенімділікті нығайтуға, тәртіпке, ұйымшылдыққа тәрбиелеп, жалпы жан-жақты жоғары дайындыққа жол ашады. Тәні саудың жаны сау. Спортқа оқу процесімен бірдей көңіл бөлінеді. Лицейде спорттық дайындыққа қажетінің бәрі бар. Барлық спорт түріне арналған көп функционалды спорт зал, бокс, күрес залдары, тренажер залы, 25 метрлік бассейн бар. Жазғы спорт базасында футбол алаңы, волейбол және баскетбол алаңдары, керемет гимнастикалық қалашық, әскери дайындыққа қажетті кедергілер алабы қарастырылған. Жыл сайын бокстан чемпионаттар өтеді. Оған еліміздің әр өңірінен 100-ден астам жас атлет қатысып, лицей басшысының жүлдесі үшін бақ сынайды. Футбол кубогында да Қазақстанның 16 командасы арасында қызыл сайыс өтіп тұрады. Өсіп келе жатқан балаға дұрыс әрі құнарлы тамақ ішу керек. Ас сіңімді әрі дәмді болу үшін аспаздарымыз балалардың анасы мен әжесінің тамағында етіп дайындауға барын салады. Пятираза питание это для меня было что-то необычное. Күніне 5 рет тамақтану мен үшін таңсық болды. Мен оқуға түскенде бойым 147 сантиметр болды. Есімде мен ең соңында тұратынмын. Менімен бірге тағы 2 бала физикалық талаптарға сай келмедік. Сенің бойың өсе ма деп сұрады. Мен айттым, бойымды өсірем деп. Барлығымыздың бойымыз да, ойымыз да өсті соңында. Арыстандықтар білімін шыңдап қана қоймай, тұрмыстық шаруаға да икемделген. Кез келген шаруада оқыптылық пен тәртіп сақталады. Төсек
мирдин огундай түзүү, аяк кийим кашанда таза, бөлме күндө жиналып сүртүлөт. Кийим-кешек үтүктөүлү. Формалары жаңа тигилген кийимдей жаркырап турат. Арстандык ар окуучуга 12 жыйынтык кийим берилет. Күндөлүктө кийим, үй кийими, далага киетин кийим, кыстык кийим, 4 түрлү спорттук кийим жана башкалары. Онун ичинде эң эрекчеси салтанатты шарага киетин форма. Мен үчүн бул салтанаттык форманы кию үлкен аброй. Әр жыл сайын 9 мамырда биз 28-ші Фамфиловшылар саябағына шығып тұрамыз. Сол саябақта киіп жүргенде бұл форма мен үшін үлкен мақтаныш. Салтанаттық форма кетел және фуражкадан тұрады. Салтанаттық формада біздің арыстан эмблемамыз белгіленген және курсовка. Мен қазір 10-ші сынып оқып жатырмын, яғни менде 2-ші курс курсовкасы және курсанттық белгілер. Олар біздің осы арыстан мамандырылған лицейінің лицейісті деген мағынаны білдіреді. Ал мынау біздің оны иығымда тұрған аксельбант. Лицейдің ішкі рәсімдері мен өзіндік дәстүрлері бар. Ант, ар-намыс кодексі, әнұран. Бұл лицей оқушыларының оқуы мен өмірінің моральдық, адамгершілік сипатын айқындайтын атрибуттар. Әскери бөлім сияқты өз жалауы бар, эмблемасы бар. Міндет, абырой, ерлік. Бұл сөздер лицей оқушыларының басты қағидаттары мен өмірлік ұстанымдары. Біз дайындағанда қандай істемедік? Қызылда болды, жасылда болды. Бір ойлап отырдым, 14 жас деген бала жас бала ғой, бүлінбеген бала, таза бала. Ой таза, ісі таза. Сондықтан да біз ақсағанымыз мінекей ақ бет қағаздай, жалау да біздің ақ болуға тиісті. Осы ақ түске жақсы ниеттер, жақсы жұмыс істеп, біздің берген біліміміз оның арғарыта өзінің ойын іске асырып, болашақта жақсы әскер адам болсын деген. Ар-намыс кодексі жерге тер төгіп, халыққа қан төгіп қызмет ет деген Бауыржан Момышұлының сөзімен басталады. Обыкают колонну учащихся 10-х классов, которые через несколько месяцев примут у наших выпускников эстафету славных дел. Наблюдая за этими детьми, бұл балаларға қарасаң, бойыңды мақтаныш сезімі кернейді, кейде тіпті қызға қарайсың. Осы жас өрендер Қазақстанның болашағы, бәлкім барлығы бірдей әскери қызметке бармас десе де, басым көпшілігі погон тағып, офицер атанады, елін жерін қорғайтындар қатарына қосылады. Осы 11 жылда лицейден 796 түлек оқып шықты. Ұлттық бірыңғай тестілеуден оқушылар әрдайым орташа балдан жоғары көрсеткішке ие. Биыл бұл көрсеткіш 98 балдан асты. 10 оқу жылында 57 оқушы ерекше үлгідегі аттестат алды. 19 оқушы лицейді алтын белгімен аяқтады. Арыстанның түлектерінің барлығы Қазақстанның, Ресейдің, Украинаның, Беларусияның, АқШ-тың, Түркияның және Қытайдың жетекші жоғары оқу орындарына оқуға түседі. Жас үлкен лицей түлек офицерлері Қазақстанның барлық күш құрылымдарының бөлімдері мен бөлімшелерінде әскери және арнайы қызметте. Барлығы лицейдің абыройын асқақтатып жүр. Қарулы күштердің офицерімін, зымыран дивизионының бірінші батареясының командирімін. Өзім қалаған мамандығымда жақсы ұжымда еңбек етемін. Ең бастысы менің еңбегім отанымызға қажет екенін білемін. Мен отан қорғаушысымын. Поздравляю всех 11 классников. 11-ші сынып оқушыларын оқу бітірулерімен құттықтаймын. Арыстан мамандандырылған лицейінің ақылды, зерек, мықты оқушысы деген атқа әрдайым сай болуларыңа тілектеспін. Хочу поздравить вас с этим юбилейным выпуском. Сіздерді осы мерейтойлық шығарылыммен шын жүректен құттықтағым келеді. Алдағы қызметте сәттілік пен табыс тілеймін. Главное не забывайте, что быть выпускником Арыстана. Ең бастысы Арыстанның түлегі болу үлкен жауапкершілік екенін ұмытпаңыздар. Өйткені сіздерге дейінгі буын бауырларымыз еліміздің барлық жоғарғы оқу орындарында оқуда. Спортта да тек жоғарғы асуды бағындырған. Сіздердің міндеттеріңіз лицейдің абыройын жоғары ұстау. Бәріңізге сәттілік тілеймін. Құрметті арыстандықтар, сіздерді шын жүректен лицей тамамдау күнімен құттықтаймын. Сіздерге алға басып жатқан қадамдарыңызға сәттілік тілеймін. Алға мастарыңызға, аңсаған армандарыңызға қол жеткізіңіздер. Арыстан лицейі мирас білім беру қорына қарасты білім ордасының бір тармағы. Қорға лицейден бөлік балабақшалар, 3 халықаралық мектеп, елдің 5 жетекші жоғары оқу орындары, яғни Қазақ-Британ техникалық университеті, UIB,
энергетика және байланыс университеті, 2 IT университеті. Бұл білім беру мекемелерінде гранттық жүйе кеңінен қолданылса, Арыстан және Сос ауылдары 100% әлеуметтік қайырымдылық жобалар. Десе де, барлық жобаны біріктіретін ең басты миссия білім және тәрбие берудің ең жоғары халықаралық стандарттарын ұстану. Бұл жерде достық рухы, ұрпақтар сабақтастығы, отанымыздың тарихына деген құрмет сезімі қашанда үстем. Біздің мақсатымыз, біздің ең бірінші тапсырма ол бәсекеге арналған қабілетті осындай жастарды тәрбиелену, өсіру. Осындай қасиетті қағидаттарға қаныққан, ерекше оқыту әдістемесі арқылы білім алған, әскери дағдыға шыңдалған Арыстанның тәрбиеленушілері қашанда үздік білім мен мықты дайындықтың нәтижесін көрсетері сөзсіз. Хотим выразить педагогическому составу вам огромное спасибо за то, что вы нас подготовили к такой жизни. А нашим последовательным выпускникам хотим пожелать не бояться трудностей, ставить правильные цели и достигать. И всегда помнить наш родной лицей. А также хотим отдельно выразить благодарность победительскому совету лицея за то, что вы поддерживаете нас не только во время учебы, но и во время прохождения службы. Лицей бұл сөзін... Лицей мемлекеттің қаржысына ашылған жоқ, яғни әлеуметтік жоба ретінде жеке қаражат құйылды. Осындай мектеп ашып, ең шалғайдағы ауылдың балаларына осында оқуға мүмкіндік беру және ең жоғарғы деңгейде демеушілік ету бұл әрине ел үшін жасалған ең игі істер едім. Арыстан. Арыстан біздің екінші үйіміз. Арыстандық атану бір сәттік емес, өмірлік мәртебе.